Еліміздің білім беру жүйесінің дамуына зор үлес қосқан педагог ғалым, ұлағатты ұстаз, профессор, философия ғылымдарының кандидаты Қабиден Фатқоллаұлы Зағыпаров 1935 жылы Павлодар облысы, қазіргі Ақтоғай ауданы, Жаңа Аттаныс ауылында дүниеге келген. Әкесі Фатқолла екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан. Балалық шағы қиындықтарға толы, ауыр өтеді. Анасы күні бойы колхоз жұмысында болғандықтан Қабиден әжесінің қолында тәрбиеленген. Жастайынан еңбекке ерте араласып, іні бауырларына қарайласады. Мектепте үздік оқып, тәжірибесі мол, білімді ұстаздардан сабақ алады. 1953 жылы Қашыр қазақ орта мектебін күміс медальмен бітіреді. Сол жылы Алматы мемлекеттік педагогикалық институтының тарих-филология факультетіне емтихансыз оқуға түседі. Мен түскен жоғары оқу орнының тарихы бай, тәжірибесі мол еді. Алматы қаласындағы Қазақ педагогикалық институты 1928 жылдың 1 қыркүйегінде еліміз бойынша бірінші қазақ жоғары оқу орны болып ашылды. Сол жылдары Каспийге жұмыс істеуге атақты ғалымдар көп келді. Институтта қазақ халқының көрнекті өкілдері Ораз Жандосов, Сәкен Сейфуллин, Баймен Алманов, Ахмет Байтұрсынов, Халел Досмұхамедов, Ильяс Қабылов, Темірбек Жүргенов және тағы басқалары ұстаздық етті. Бізбен жұмыс істеген ұстаздардың көпшілігі өз алдына бір әлем, ғылыми мектептері мен шәкірттері бар қайталанбайтын тұлғалар еді. Әсіресе жоғары бағалап місе тұтқан ұстазы, атақты тарихшы, Орта Азиядағы алғашқы ғылым докторы Ермұхан Бекмахановтың зайыбы Халима Адамқызы болатын. Институтты бітіргеннен кейін де бұл кісімен жақсы қарым-қатынасымыз үзілген емес. Осы күнге дейін жалғасуда, деп еске алады Қабиден Фатқоллаұлы. Студенттік өмірі қызық шыжығы мол оқиғалар мен жайттарға толы өтеді. Сол жылдары Алматы қаласы қазақ халқының рухани әрі мәдени астанасы еді. Қазақ ұлттық опера, драма театрлары қоятын спектакль пьесаларын көріп, филармонияда атақты әнші Роза Бағланова, Бибігүл Төлегенова, ағайынды Абдуллиндер, Жамал Омарова, Ғарифолла Құрманғалиевтің концерттерін тыңдап, белгілі ақын жазушылар, өнер қайраткерлерінің ортасында еңбектерін танып өседі. 1957 жылы Қабиден Зағыпаров институтты ойдағыдай қызыл дипломға тәмамдап, өзі оқыған ауылы Қашыр қазақ мектебінде мұғалімдік қызметке кіріседі. Артынша Куйбышев қазіргі Ақтоғай ауданының орта мектебінде еңбек жолын жалғастырады. Ол жерде мектеп инспекторы қызметінде, кейіннен Краснокутск аудандық партия комитетінің саяси ағарту кабинетінің, ал соңынан үгіт және насихат бөлімінің меңгерушісі болып тағайындалып, 1969 жылдың қарашасына дейін жұмыс істейді. Бұл кезең ұлағатты ұстаздың алғашқы қызмет құлағын ұстаған жемісті сәті болатын. Көпшілікпен жұмыс істеп адамдарды танып білуге, ұйымдастырушылық қабілеттерін дамытып, қалыптасуына ерекше ықпал етеді. Сол жылдары аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы, Совет одағының батыры Махмет Қайырбаевпен танысып, қол астында жұмыс істейді. Мол тәжірибе жинап, өмір сабақтарын алады. 1969 жылы қараша айында Қабиден Фатқоллаұлы Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің философия факультетінің аспирантурасына күндізгі бөлімге оқуға түседі. Ол жерде философияның әр саласынан одақтағы ең мықты ғылым докторлары, профессорлардан дәріс алады. Аспирантурада жемісті де нәтижелі 3 жыл өте шығады. Белгіленген мерзімге сәйкес кандидаттық диссертация жұмысын дайындап, ғылым докторы профессор Фаминаның жетекшілігімен 1974 жылдың наурыз айында сәтті қорғап шығады. Осыдан 1 жыл бұрын жоғарғы оқу орындар бойынша одақтық министрлік оны Павлодар педагогикалық институтына жұмысқа жібереді. Міне, сол 1973 жылдан бастап бүгінгі күнге шейін Қабиден Фатқоллаұлы бар саналы ғұмырын, күш-жігерін, білімін, ынта-жігерін қара шаңырақ Павлодар педагогикалық университетіне арнап келеді. Пединститутқа бар күшімді, білімімді, қабілетімді бердім. Оның атын, абыройын көтеру үшін жан аямай күндіз-түні қызмет еттім. Ал бұл білім, ғылым, мәдениет ордасы мені де тәрбиеледі, өсірді, барынша қолдады. Өз дәрежесінде танымал ғалым болып қалыптасуыма жол ашты.
Қабиден Фатқоллаұлы аға оқытушы лауазымынан бастап кейін 10 жылдан аса кафедра меңгерушісі, соңынан мектеп директорларының кәсібилігін көтеретін факультеттің сырттай оқу бөлімінің деканы болады. Институттың партия ұйымының хатшысы болып бірнеше рет сайланады. 1983 жылы КСРО Министрлер Советі жанындағы бүкіл одақтық аттестациялау комитеті доцент ғылыми атағын береді. Ол философия, саясаттану, әлеуметтану, мәдениеттану, жоғары мектеп педагогикасы, жастар тәрбиесі, тағы басқа мәселелер бойынша 80-ге жуық мақалалардың авторы. Студенттерге арнап 4 оқу құралы, монографиялық еңбек жазды. Оның ішінде философия пәніне арналған бір қатар еңбектері: қызықты философия, философия терминдерінің сөздігі, философия, атақты философтар, тағы басқалары жарық көрді. Шәкіртсіз ұстаз тұл. Ұлағатты ұстаздан дәріс алған шәкірттер бүгінде еліміздің бетке ұстар азаматтары болып, жоғары мемлекеттік қызметтерде, жергілікті басқару органдарында, экономика, мәдениет, білім, ғылым, тағы басқа маңызды салаларда еңбек етуде. Дарынды педагогтың ізбасарларының бір бөлігі еліміздің жоғары оқу орындарында дәріс оқиды. Олардың ішінде ғылым докторлары, профессорлар Ахметова, Ахметов, Ашитова, Фрейфер, Сабитова, Темірғалиева, ғылым кандидаттары, доценттер, профессорлер Әшімбетова, Найманов, Шаймарданова, Ачкинадзе, Даржуман, Кенжебалина, Сәрсеке, Текжанов және тағы басқаларына атауға болады. Дарынды ұстаз туралы айтылған жақсы ойлар облыстық республикалық газет-журнал беттерінде жарияланып, жарық көруде. Павлодар педагогикалық университеті 55 жылдық мерейтойына ғалым құрметіне арнап, өнегелі тұлғалар ұлағатты ұстаз кітабын шығарды. Кешегі мен бүгінгінің арасын жалғайтын, ұрпақ сабақтастығының еліне, жеріне адал қызмет ететін, адамзаттың баласы болуда, ақылдың кенін, сөздің нәрін қадірлеуді көрсететін, адал жолдан таймаған алдыңғы толқын ағаларымыздың бірі қадірлі Қабиден ағамыз. Қабиден Фатқоллаұлы Халықтар достығы орденінің, еңбек ардагері медалінің, Қазақ СССР жоғарғы советінің құрмет грамотасының, КСРО халық ағарту ісінің үздігі төсбелгісінің, Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері, облыс алдында сіңірген еңбегі үшін төсбелгілерінің, Ахмет Байтұрсынов атындағы медаль иегері және тағы басқа мәртебелі мадақтармен марапатталған. Павлодар қаласы және Ақтоғай ауданының құрметті азаматы. Жақсы әйел, теңі жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас дейді қазақтан алығы. Қабиден аға жары Мәстура Мұхит қызымен бірге шаңырақ көтеріп, бақытты жанұя құрды. 5 бала тәрбиелеп өсіріп, олардан немере, шөбере сүйді. Шаңырақ берекесін көзінің қарашығындай сақтап жүрген Мәстура Мұхит қызы, зейнеткер ұстаз, әулеттің ұйытқысы, аяулы ана, қадірлі әже. Қабиден Фатқоллаұлының жүріп өткен өмір жолдары, алар белестеріне өрмелеп шығудағы қайсарлығы, білімге деген құштарлығы, ел жұртқа, қоғам алдында сіңірген еселі еңбегі, бүгінгі жас ұрпаққа үлгі өнеге. Ұлағатты ұстаздың ғылыми мұрасы, жинап терген мирасы келер буынға азық болары сөзсіз.